қажет еткізеді. Бұл менің жолым, менің таңдауым. Sunlight Show. Hey, sometimes Кайл, Тачи, hoş geldin. приятно. Джиги, 6-шы кел! Шестой уже? Да. А. Эй, амандаспайсыз ба? Көрмей қалдым брат, ренжімеш. Ты чё, 6-шы баламен амандаспайсың ба? Салам, Кайл. Я думал, это ты. Сен басың нормально. Бәріне сәлем, мен Кайл. Мен Алматы қаласынан боламын. Я являюсь школьником 11 класса. Я приехал в Астану с целью дебютировать. С детства я очень активно слушал музыку, можно сказать, даже привязан к ней. И сейчас я хочу уже полностью связать свою жизнь конкретно с музыкой. Очень часто играл в футбол. У меня даже на самом деле была мысль стать футболистом. Ну, вообще я более подвижный человек, играл в теннис, большой теннис. С приходом в Line Pride у меня появилась новая мечта, новая цель, с которой я стремительно буду двигаться с ребятами, все вместе. Джиги, 6-шы бала келіп деп айғайладың ғой. Салам, сай. Кайл. Кайл. Приятно. Кайл! Йоу, Леви! Ты как здесь оказался? Пополнение здесь. Вы что, знакомы, что ли? Да, мы в одной студии танцевали. Көрмей жатырмыз, 6-шы бала келді, көп күттік. Да, 6-шы баланы біз көп күттік, бүгін келді. Жаңа эйр қуып кетті. Ондай болып тұрады. Бүгін 6-шы тренер келді. Оның есімі Кайл. Бұрын біз бір студияда билегенбіз. Вообще с Леви мы знакомы еще с Алматы. Мы с ним ходили в одну танцевальную студию. Там мы с ним и познакомились. Да, круто у вас тут. А где он жить будет? Білмеймін, біз сайығымыз осында жатамыз. Біздікі де осымыз? Пойдем ко мне в комнату, мне кажется, диван раскладывать. Кайл келгенде ұятта болып қалды негізінде. Өйткені эйр келіп, амандаспай кеткені шынымен бір түрлі болып қалды. Келген қонаққа олай құрмет көрсету дұрыс емес болды. Мен ойымша эйр ұйқылы болған сияқты. Бүгін топқа 6-шы тренер келді, Кайл деген ашық секілді. Жалпы жаман емес. Бүгін 6-шы тренер келді, маған ұнады, өте ашық, жарқын, жақсы, әдемі жігіт екен. Заходи, вот моя комната. Наша уже. О, раскладывает. С Леви откуда знаком? Как знаком? Мы в Алмате вместе в одной студии танцевали. Да? Да. О, круто. Танцами давно увлекаешься? Уже как полгода. Да, полгода. Что слушаешь? Да, вот BTS, EXO. А ты? Ну, круто. Нет, у меня другая волна. Понятно, мне надо чемодан, наверное, собирать. Давай. Кайлмен танысуымыз дұрыс болды деп айта алмаймын. Кішкене бір түрлі болып қалды. Өйткені мен ұйқылы ояу болып шығып бара жатқанмын, сөйтіп көрмей қалдым бір жақтан. Сол үшін кешірім сұраймын, Кайл. Вообще, ребята мне изначально показались все довольно теплыми, потому что они такие есть. Правда, у нас был один неловкий момент с Эйром. Я когда только пришел, я с ним поздоровался, он просто прошел мимо. Но со временем он оказался довольно неплохим парнем, потому что он сразу предложил мне жить вместе в одной комнате. Вон там еще пыль, не забудь обратились, там внизу.
Раз, два, три. И. Дальше и. Бізге жаңадан келген Кайл деген баланың тренировкада бірінші күні. Бүгін солай жаңа хореография келіп жатыр. Әлі де көреміз қалай болатынын қазір. Біткен соң нәтижесін көресіздер. Сегодня была наша первая общая тренировка, и мне очень понравилось работать с ребятами, все очень дружелюбные. Я немного отстаю, но в дальнейшем я догоню. Бүгін жалпы биге бардық, біз күніге биге барамыз, және де биден жалпы жақсы отыр, күннен күнге жақсарып келе жатыр балдардың бәрі. Мен де тырысып жатырмын. Каждый день мы ходим на хореографию. Из ребят справляется хорошо Сай. Ну и я. Остальным ребятам еще стоит многому научиться. Я им помогаю, и мы добьемся. Хореография жайлы айтатын болсам, айтпай қойсам болмай ма? Сол менде аса қатты бола бермейді. Әлі күнге дейін мен тырысып жатырмын, талпынып жатырмын. Мысалы хореографиядан келеміз үйге, айна алдында тұрамын да билеймін өзім. 2-3 сағат соған бөліп билеймін. Нәтиже көрсетемін, жақсы нәтиже көрсетемін деп ойлаймын. Марк, бүгін сен ба дежурный? Қандай каш? Давай креветка дейсің. Арманнан арманға адасып барам ба креветкенің артынан. Бүгін отжуститесь, да? Марк. Марк. Дежурный, извини меня. Лично. Бар, ойнап көріңдер анда. Болмайды ана жақта, болмайды. Жүріңдер. Хорошо по тренинgu. Лифттің қайда көтерілесің, карточка жасай. В Астане почему-то все лифты платные. С карточками. С карточками, да. Вот так біздер ақша құрттаймыз. Постоянно бегаю. Каждый раз. Көтеріп осы. Кенже болған жаман екен негізі. И еще этот Нұрсұлтанда бүткіл лифттер платный болғандықтан. Сіз шашып қалдың ба? Шашып қалдың ба? Леве, бүгінгі тренировка қалай өтті? Жақсы өтті. Болды ма? Десеңі болмайды, ауырмаған жау. Егер сағаншы бүгінгі тренировка қалай өтті? Күшті өтті. Бүгін көп зат үйрендің ба? Көп зат үйрендің ба? Иә, Сайға рахмет. Қашы. Бүгін Марктың кезекшілері еді. Ол далада болса ойнап жүр. Қазір шақыру керек. Марк! Марк! Кірсен елге! Қуат. Тамақ!
Болотез! Бүгінгі би сабағы жалпы жақсы қарқында келатыр, жақсы үйреніп келатыр, бірақ та әлде де жеткіліксіз, әлде біздің деңгейіміз көтерілмей жатыр, бірақ та жұмыстанудамыз. Менің жеке би деңгейім өте төмен деп те айта алмаймын, бірақ та үйренемін. Бізде қазіргі уақытта күннен күнге би жағынан кішкене қиыншылықтар болады, күннен күнге қиыншылықтар қосып жатыр. Бірақ соған қарамастан сол қиын хореографиялардың бәрін жаттап, соларды орындау жағынан кішкене дамып жатыр би жағынан. Обожаю душ, особенно этот. Биден кейін, уборкадан кейін міндетті түрде душқа түсу керек. Әйтпесе ал негізінде біздің жалпы үйіміз жайлы айтатын болсам, бізде бәрі күшті. Жиналып кино көреміз, қызық мотивациялық бір кино көреміз, жақсы көңілді уақыт өткіземіз. Соған қоса әлбетте талпынды қарқынды жұмыс жасаймыз. Сонда ананы жаңағы... Значит, должен знать расклады. Чарли просил меня разобраться. Я поговорил с подругой. Чего они подрались-то? Из-за какой-то бабы, да? Да. Такие разборки нельзя устраивать в клубе. Они оборзели. ұйқы жоқ, ұйықтағым келмей жатыр. Деді, жүріп кеттік. Бәріміз тұрып, баламен әңгіме айтып жатыршы, ұйқы келмей жатыр. Бәрін жинап. Ұйқы келмейді. Бәрін уайымдап жатамыз, қашан дебют алады екен білесіз. Жігіттер, жүріп кеттік, бір бөлмеге жинап әңгіме айтайықшы. Ұйықтап отырмын. Дұрыс-ай? Жындыш кеттік бәріміз. Ердің бөлмесін жинап. Енді ұйықтайын деп отыр. Мен ұйқым келмей жатыр вообще. Кеттік Кайлмен ертіп. Маған жарасады, саған жанашады. Бұл киім білкей, күтуде бізді түнгі хикая. Басуында ой кетеді, екі қолда ой өтек. Сенің байып Ержан, тұрсай. Кеттік әңгіме айтайық. Тұр әңгіме айтайықшы. Бүгінгі біздің күн жалпы өте қиын өтті. Күннен күнге біз әрдайым өзіміздің биімізді, әнімізді жөндеп, сөйтіп дебютқа дайындық үстінде болып жүр. Сіздер біз қолдайсыздар деген ойдамын. Дамудамыз. Біз мен өз басым неге ұйықтай жатсыңдар? Мен өз басым ұйықтай алмай жатқан себебім дебютті уайымдап жатырмын. Қашан дебют жасаймыз? Үлкен сахналарға тезірек шыққым келіп жүр. Ол үшін сіздердің қолдауларыңыз қажет бізге. Бізді қолдап демеп жіберсеңіздер қуанышты, біз бақытты боламыз. Дебютті тез күтемін, өйткені менің бұрынғы дебютім кішкене болды. Вот такие дела, ребят. Мы все сильно потеем, сильно стараемся для того, чтобы вас не разочаровать в первую очередь. Мы вас любим и стараемся. Мы очень все переживаем. Как еще сказали, мы стараемся. Подарите нам побольше поддержки, пожалуйста. Алай. Не, ұйықтамай жатсыңдар. Негізі
бәріміз сіздерді өте қатты жақсы көреміз. Сіздерді қолдауларыңызға сенеміз. Дебют өте күшті болады, өте салмақты, қызықты болады деп ойлаймын. Сендерден мұқтажбыз. Өте қатты жақсы көреміз. Құдай берсем бола ма әрі қарай?